Санкт-Петербурда ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымы парламенттік ассамблеясының кезекті кеңесі өтті. Жиынға қазақ делегациясын сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев бастап барды. Отырыста жоғарғы палата төрағасы жетекшісі президент Нұрсұлтан Назарбаев белгілеп берген аталған ұйымдағы биылғы Қазақстан төрағалығының 5 басым бағыты жайлы баяндама жасады. Олар әскери саладағы ынтымақтастықты арттыру, терроризммен күрес, киберқауіптің алдын алу және есірткі саудасына қарсы тұру мәселелеріне қатысты. Қазір Ресейдегі меншікті тілшіміз Нұртас Солтанұлы Петербургтен тікелей байланысқа шығып, осы жиынның барысын айтып береді. Нұртас, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Астана. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымы парламенттік ассамблеясы кеңесінің отырысында баяндама жасаған сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев қазақ елінің биылғы басымдықтарына жеке-жеке тоқталды. Мәселен, әскери саладағы ынтымақтастықты арттыру үшін ұйым шеңберінде құрылған жедел әрекет ететін күштік құрылымдар мен дағдарыс орталығының тиімді жұмыс істеуін қамтамасыз ету керек. Ал халықаралық терроризм мен экстремизмге қарсы тұру үшін біздің еліміз Біріккен Ұлттар ұйымының осы бағыттағы тиісті құрылымдармен байланысты кеңейтуге ерекше мән бергелі отыр. Сонымен қатар ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымы құрамындағы ел азаматтары террористік ұйымдарға қосылмас үшін оларды қауіпті аймақтарға шығармау керек. Ал бұл тұрғыда тараптар бірлесе қимылдамаса болмайды. Сенат төрағасы бұдан бөлек кибер қауіпсіздік жайының да қазір өзекті екенін айтты. Соңғы кездері біздің мемлекеттердегі ақпараттық жүйелер кибер шабуылдарға жиі ұшырап жатыр. Осының кесірінен маңызды құпия мәліметтер тарап, үлкен зардап шегіп отырмыз. Бұл технологияларды бүлікшіл күштерде белсенді қолдануда. Сондықтан бұл қауіптің ауқымын және трансұлттық табиғатын ескере отырып, біздің еліміз ұйым құрамындағы мемлекеттердің ақпаратты коммуникациялық инфрақұрылымына бағытталған компьютерлік шабуылдарды залалсыздандыру шараларын қабылдауды қажет деп санайды. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымы елдері бірлесіп күресетін тағы бір қатері бар. Ол заңсыз есірткі саудасы. Қазақстан тарапы төраға мемлекет ретінде бұл бағыттағы шаралардың тиімділігін арттыруды ұсынып отыр. Мәселен, бірінші кезекте ұйымның 2015-2020 жылдарға арналған есірткіге қарсы стратегиясын нақты іске асыруға ерекше мән беру керек. Ол үшін Алматыда құрылған есірткімен күрес жөніндегі Орта-Азиялық аймақтық ақпараттық үйлестіру орталығы өкілдерінің де потенциалын пайдалану қажет. Міне, ОДКВ парламенттік ассамблеясы кеңесінің отырысында айтылған мәселелердің реті осындай. Ал енді қазір шамамен бірнеше минуттан соң ТМД парламентаралық ассамблеясы кеңесінің отырысы да өтеді. Бұл жиынның барысы біздің түсіру тобымыздың назарында болады. Астана әзірге осы. Рахмет, әріптес.